Маусымның 28-і ел бойынша парламент сенаты депутаттарының сайлауы өтеді. Жоғары палатаға үміткер ретінде өңірімізден 3 адам тіркелген. Ешжан Оразалин, Ерік Султанов, Мейрам Меңдібаев кандидатураларын өздері ұсыныпты. Ертең саяси науқан Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрында өтеді. Кіреберісте металл іздегіш құралы тұр. Жанында ұялы телефон қалдыратын жәшік бар. Залға урна және кабиналар орнатылған. Жерлестеріміз сенат депутаттарын сайлауға тыңғылықты дайындалыпты. 28-ші маусымда сенат парламентінің депутатын сайлау өтеді. Күл облыстан, облыстық мәслихаттан 13 ауданнан келеді, и қала мәслихаттан көпшіліктер болады. Тіркеу сағат 9-дан бастап, сағат 10-да жиналыс өткіземіз, содан кейін сайлауды бастаймыз. Өңірімізден үш үміткер жоғары палатадан орын алуға ниетті. Саяси науқанның өту барысын 4 бірдей халықаралық бақылаушы қадағалайтын болады. Бүгінде сенат депутатына кандидат ретінде Ержан Оразалин, Ерік Султанов, Мейрам Меңдібаев тіркелді. Сайлауға Түмен, Қорған облысынан халықаралық байқаушылар келеді. Биыл саяси науқанға бір ерекшелік енгізіліп отыр. Сайлаушылар орталық сайлау комиссиясының сайтында электрондық әдіспен тіркеле алады. Биыл жоғары палатаға барлығы 47 депутат алынады. 15-ін мемлекет басшысы тағайындайды. Әр өңірден 2 депутат сайланады. Берік Қасен, Кристина Горбаченко, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.